Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Менің аты жөнім Ахметкалиева Гүлнар Кеңесбековна, Өскемен қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімімін. Алдағы 40 минут аясында сіздермен оқылым дағдысы бойынша екі мәтінді салыстыра талдаудың ерекшеліктері тақырыбында іс тәжірибеммен бөліспекшімін. Кіріктірілген білім беру бағдарламасы, сондай-ақ жаңартылған білім беру мазмұны қазақ тілі пәніне түбегейлі өзгерістер алып келді. Мұғалімнің алдында тұрған міндеттерінің өзгеруіне де ықпал етті. Мұғалім оқулықта берілген нұсқау бойынша білім беруші рөлін өзгертіп, сын тұрғысынан ойлай алатын оқушыны тәрбиелейтін нұсқаушыға айналды. Жаңа бағдарлама бойынша мұғалім оқушыға оқулықта ұсынылған материалды емес, әдеби шығармаларға қоса мақалалар, электронды хаттар, блоктар, статистикалар, кесте, график, хабарландыру, шолу, жарнама, нұсқаулық, меню, этикеткаларды мәтін ретінде ұсынып, оқыта алады. Келесі слайд. Бұл өз кезегінде мұғалімге шығармашылыққа кең құлаш жаюға мүмкіндік берумен қатар үлкен жауапкершілік жүктейді. Мақалалар, электронды хаттар, блог мақаласы, статистикалық мәліметтер жиынтығы, кесте, график, хабарландыру, шолу, жарнама, нұсқаулық, мәтін болатын болса, оларды қалай таңдаймыз, қандай параметрлермен өлшейміз, мәтінді сыныпқа әкелмес бұрын нені ескереміз, қандай белгілеріне қараймыз деген сауалдар туындауы заңды. Келесі слайд. Бұлардың барлығы белгілі бір өзіндік талаптары бар мәтін түрлері. Және оқушыны әрбір осындай мәтінді оқып, түсініп талдай алуға дағдыландыру қажет. Ол үшін оқушыны оқылым дағдыларын жақсарту механизмдерін жетілдіруіміз керек. Сонымен оқылым дегеніміз не? Келесі слайдты оқысаңыз. Оның қандай түрлері бар? Оқылым жалпы рецептивті, яғни қабылдаушы дағдылар қатарына жатады. Оқылымның негізгі мақсаты мәтіндегі негізгі және қосымша ақпаратты әртүрлі деңгейде қабылдау және түсіне білу. Оқылым мәтінін таңдау мұғалімнің күнделікті атқаратын істерінің бірі. Көпшілік жағдайда бұл мәтінді мұғалім өзінің жеке қандай да бір критерийлеріне сәйкестігіне қарап таңдай береді. Көбіне әдебиеттерге, басқа да қосымша ақпараттарға сүйенбей жатады. Мұғалімдер оқушының өзіне оқылым мәтінін таңдауға мүмкіндік бермей жатады. Оқушылар негізінен сол мәтінді қабылдаушының рөлін ғана атқарады. Сондықтан мұғалімдердің таңдаған мәтіндері оқушыға келмейтін болып шығатын жағдайларда кездесіп жатады. Көптеген зерттеушілердің пікірінше, тіл үйретушінің ең қиын деген міндеттерінің бірі бұл оқушыға түсінікті және қызықты мәтінді таңдау. Олай болса, мәтінді таңдау кездейсоқтыққа бағытталмай, ұзақ та терең ойлауды қажет ететін үдеріс болуы керек. Егер мұғалім мәтінді оқушыға түсінікті болатындай, қызығатындай іріктесе, оқушылардың бар назары осы таңдалған мәтінге ауады. Бұл өз кезегінде мәтіндегі тілдік құрылымдарды қабылдауға, сөздерді жадында сақтауға, сөздердің тіркесу үлгілерін түсінуге әкеледі. Келесі слайдты оқысаңыз. Мәтін көптеген күрделі құрылымдардан тұрады. Әр мәтіннің өзіне тән белгілері бар. Мәтінді іріктеу кезеңінде келесі қырларына назар аударылса, мәтіннің түсінікті әрі қызықты болатыны дәлелденіп отыр. Мәтіннің мазмұнының келесі тұстарына назар аударылуы керек. Бұл дегеніміз мәтіннің құрылымы, мәтінде кездесетін сөздер мен сөз тіркестеріне, мәтін мазмұнының деңгейге сәйкестілігіне, мәтіннің көркемделуіне, мазмұнының қызықтылығына. Келесі слайд. Ал мәтіннің құрылымы дегеніміз не? Құрылымына қарай мәтінді белгілі бір классификацияларға жіктеуге болады. Өзіміз білетіндей, бұл суреттеу, хабарлау, әңгімелеу, талқылау, жауап беру, есептеу, нұсқаулық беру, тағы да басқа құрылымда кездесетін мәтіндер. Құрылым оқушыға мәтінді түсінуге әсер етуші фактор болып табылады. Зерттеулердің нәтижесі бойынша жүйелі жазылған әңгімелеу оқуға жеңіл болып келеді, өйткені оқиғаның басы бар, ортасы және аяғы болады. Мәтіндегі негізгі айтылған ой мысалдардан бірінші келетін мәтінді қабылдау оңай да, керісінше бірінші мысалдар келтіріліп барып, негізгі ой айтылған мәтіндер қабылдауға қиын болады. Мәтіндегі сөздер мен сөз тіркестерінің кездесуі. Келесі слайдты оқысаңыз. Мәтінді таңдаған кезде оның құрамындағы жалпы есімдер мен жіктеу есімдіктерінің,
диалог ретінде келетін ауызекі сөйлеу стиліндегі оңай сөйлемдердің қиын сөйлемдермен араласып, ішінара кездесуін жіті қадағалаған жөн. Өйткені олардың болуы оқушының сағын сындырмай, оқуға немесе тыңдауға ынталандыра түседі. Себебі, оқылым дегеніміз бұл графикалық таңбалар арқылы қағаз бетіне түскен сөздер мен сөз тіркестерінің мағынасы мен мазмұнын ой мен сананың нәтижесінде қабылдай отырып, сауатты, дұрыс, мәнерлеп, ұғынықты оқу және одан қажетті деректерді түсініп сұрыптап алу. Оқылым арқылы оқушылар мәтінді және оқу стратегиясының типтерін түсінуге, негізгі ойды анықтауға, негізгі ойды және мәтіннің құрылымдық бөліктерін, мәтіннің стилі мен типін анықтауды, оқылған мәтін негізінде сұрақ құрастыруды, әртүрлі деректерден қосымша ақпараттарды айқындауды және мәтіндердің салыстырмалы сараптамасын қолдануды үйренеді. Оқылым бұл біріншіден ой мен мидың бірлескен жұмысына байланысты болады. Екіншіден жазылған графикалық таңбалардың тізбегін дұрыс танып білуге қатысты. Үшіншіден мұнда осы таңбалардың ішкі мән-мағынасын дұрыс түсінудің рөлі зор. Осында ерекшеліктері іске асқан жағдайда ғана оқылған материалдан керек ақпараттар жинақталып алынып, оқушының қажетіне жарайды. Оқылым дағдысы мәтінді жазу, айтудан гөрі, оған жауап қайтару, немесе мақсатқа сай әрекет етуді білдіреді. Келесі слайд болсаңыз. Оқылымды жақсарту ол тек қана мәтінді оқудан тұрмайды. Оны жақсартудың белгілі бір жүйеленген әдіс-тәсілдері бар. Солардың ішінде біз Назарбаев зияткерлік мектептерінің кіріктірілген білім беру бағдарламасында және жаңартылған білім беру бағдарламасы аясында оқылым әдіс-тәсілдерінің үш кезеңді қамтитынын қарастырып жүрміз. Бұл ең алдымен оқылымалды тапсырма беру. Оқылымалды тапсырма мәтін тақырыбын ашуға бағытталған жаттығулар. Сөздерді алдын ала үйрету, мәтін мазмұнын болжауға байланысты сұрақтар қою. Оқылым тапсырмасы бұл әртүрлі оқылым дағдыларын дамытуға арналған жаттығулар немесе сұрақтар. Алғашқы жаттығулар жалпы мазмұнын түсінуге бағытталса, кейінгі жаттығулар нақты ақпаратты табуға арналуы тиіс. Оқылымнан кейінгі тапсырма бұл мәтінде көтерілген мәселеге ақпараттарға байланысты талқылау сұрақтары. Мұндағы сұрақтар олар үйренген жаңа сөздерді, ұғымдарды қолдана отырып, жауап бере алатындай ұйымдастырылуы қажет. Сонымен қатар сұрақтар оқушылардың өмірлік тәжірибесімен де байланысып, өз көзқарасын білдіруге мүмкіндік бере алатындай жасалуы керек. Келесі слайд. Мысал алатын болсақ, 10-шы сыныпта қайырымдылық ұйымдар мен қорлар мемлекеттік көмек бөлімінен мына бір мақсатты алып қарастырсақ, бұл оқылым мақсаты, оқылым стратегияларын қолдану. Аталған мақсатты меңгеріп, оқылым дағдысын дамыту бағытында келесі тапсырмаларды орындатуға болады. Мысалатын болсақ, оқылым алды тапсырмасында оқушылар топта Қазақстандағы қайырымдылық мәселесі кеше, бүгін және ертең тақырыбын талқылайды. Бұрынғы кездегі қайырымдылықтың жасалу деңгейі мен бүгінгі кездегін салыстырады. Болашақта қайырымдылық мәселесі қандай жағдайда болатындығына болжам жасайды. Келесі слайд. Оқылым тапсырмасында оқушылар Қазақстандағы қайырымдылықтың қауқары қалай тақырыбындағы мәтінмен танысады. Мәтінді оқуда зерттеп оқу стратегиясын қолданады. Бұл жерде бірінші тапсырма ретінде оқушылар мәтін абзацтарындағы негізгі ойды жеткізетін сөйлемдерді анықтауға, топта белгілеген сөйлемдерді талқылауға бағыттап беруге болады. Екінші тапсырма ретінде мәтіннің тақырыбына қойылған сұраққа автордың қай абзацты жауап бергенін анықтауға, осы мәселеге қатысты пікірлер мен фактілерді анықтатуға, мәтіннің мәселесін, идеясын, мақсатын жеткізудегі ақпараттардың маңызына сараптама жасауға бағытталған тапсырма беруге болады. Және бағалау барысында әр топ берілген тапсырмалар бойынша өз пікірлерімен бөлісіп, бір-біріне кері байланыс береді. Барлық топ өз пікірлерімен бөліскеннен кейін жауаптардың қаншалықты дұрыс және толық болғанына қатысты мұғалім де өз кері байланысын бере алады. Келесі слайд. Ал оқылымнан кейінгі тапсырма ретінде шағын жазылым тапсырмасын ұсынуға болады. Оқушылар оқылым мәтінінің тақырыбына қойылған сұраққа, яғни Қазақстандағы қайырымдылықтың қауқары қалай деген сұрақ аясында өз жауаптарын жазады. Мәтінде қолданылған ақпараттарды пайдалана отырып, автор позициясына өзгерістер енгізеді. Келесі слайд. Ұсынылған тапсырмалардың барлығы тақырып негізінде және әр тапсырма мәтінді жан-жақты меңгере отырып, өмірмен байланыста салыстырмалы түрде талдап түсінуге құрылған. Себебі оқушы өзі оқыған мәтінді сараптап, түсініп оқығанда ғана келесі бір осы тақырыптағы басқа мәтінмен салыстыра талдай алады.
Жаңа кіріктірілген оқыту бағдарламасының жаңартылған білім мазмұнының негізгі мақсаттарының бірі оқушының кез келген тақырыпқа өзіндік көзқарасын, сыни креативті ойлауын дамыту. Қазақ тілі мен әдебиет сабағында оқушылар көбінесе мәтінмен жұмыс істегендіктен оны жан-жақты талдай алуы, өмірмен байланыстыра білуі шарт. Мәтіннің негізгі идеясын танып, стиліне, тіліне талдау жасау негізгі талаптардың бірі. Егер осыған дейін тест сауалдар немесе жазбаша жұмыс түрін қорытынды аттестаттау үлгісі ретінде тапсырып келсе, жаңа бағдарлама қорытындысында оқушының мәтін талдай алуы басты талап болуда. Оқушыларға тіліміздегі стильдерден білім мен дағды берудегі маңызды жаттығу жұмыстарының бірі ол стильдік талдау жүргізу. Талдау жасату арқылы оқушылар тіл стильдерінің қолдану аймағын, ойды жеткізу формасын және олардың тілдік құралдарын жете ажыратуға дағдыланады. Оқылым және мәтін талдауға А және Ә мәтіндері берілуі мүмкін. Оқушылар екі мәтіннің ұқсастығын және айырмашылығын сараптауы тиіс. Олар екі мәтінде көтерілген мәселені мазмұнды баяндап, мәтіннің формасын, түрін, мақсатын, көзделген аудиториясын, стилі мен жанрын, лексика-грамматикалық бірліктердің сөз, сөйлем, мәтін деңгейінде қолданылуына талдау жасайды. Мұғалім мәтін үзінділерін алған кезде оқушылардың жас ерекшелігіне сай сөз көлемін, ақпараттық мазмұндық идеясын ескеруі тиіс. Яғни, барлық алынған талдауға ұсынылатын мәтін бұл оқушылардың жас ерекшелігіне сәйкес редакцияланып, іріктеліп алынуы қажет. Мәтінді тілдік талдау пәнінің саны мәтіндегі тілдік құралдардың көркем мазмұнды бейнелеуге қатысы. Келесі слайд. Ал енді мәтін талдау қалай жүргізіледі? Талданатын мәтіндерді қалай таңдау керек? Және мәтіндерге салыстырмалы талдау жасау оқушыда қандай білім мен дағдының болуын талап етеді деген сұрақтарға жауап қарастырып көрейік. Оқушы мәтіндерді салыстырған кезде екі мәтіннің ұқсастықтары мен айырмашылықтарын табады. Сондай-ақ олар екі мәтінде көтерілген мәселені мазмұнды баяндап, мәтіннің формасын, түрін, мақсатын, көзделген аудиториясын, стилі мен жанрын, лексика-грамматикалық бірліктердің сөз, сөйлем, мәтін деңгейінде қолданылуына талдау жасайды. Осы арада ескере кететін ерекше бір жайт, бұл талдаудың салыстырмалы түрде жүргізілетіндігі. Яғни, бұл арада екі мәтін жеке-жеке талданбайды, бұл арада екі мәтіннің барлық кезеңдері салыстырыла талданады. Келесі слайд. Екі мәтінді салыстыра талдауды кесте түрінде рет-ретімен қарастырып өтейік. Келесі слайд. Яғни бұл кестеге назар аударатын болсақ, ең алдымен екі мәтін салыстырылатын екі мәтіннің ұқсастықтарына назар аударылады. Бұл арада тағы бір ерекше назар аударатын жайт, екі мәтінде бір тақырыпты көтеруі тиіс. Яғни екі мәтінде бір тақырыпты қамтиды. Бұл дегеніміз жаңағыдай екі мәтіннің, мысал үшін, екі мәтінде экология тақырыбын қамтуы мүмкін. Сондықтан да нақты бала жазған уақытта нақты қандай тақырыпты қамтитынын көрсетіп кетуі қажет. Сондай-ақ екі мәтінде жазбаша түрде ұсынылған бұл екі ұқсастық барлық қарастырылатын мәтіндер үшін біркелкі жазылады. Тек мәтіндердің көтеретін тақырыптарын тағы да қайталап айтамын, нақты көрсету қажет. Ал енді осы екі мәтінде тағы қандай ұқсастық кездеседі? Мысалы, екеуі де бір стильде ұсынылуы мүмкін. Немесе екеуінде де сан есімдер кездесуі мүмкін. Немесе мақал мәтелдер, тұрақты тіркестер, тағы да сол сияқты тіл бірліктері ұқсас кездесуі мүмкін. Міне осындай кездесетін ұқсастықтарды жаңағы осы ұқсастық бөліміне толықтай жазып өтеді. Ал енді айырмашылығына келген кезде рет-ретімен сол тіл бірліктер кездескен уақытта оларды жеке-жеке толығырақ талдап кетеді. Келесі оқушы жаңағы екі мәтіннің айырмашылығына тоқталады. Екі мәтіннің айырмашылығында ең бірінші қарастырылатыны бұл екі мәтіннің түрі, яғни жанры жазылуы қажет.
Одан кейін қамтылатыны көзделген аудиториясы, яғни мәтіндер кімдерге арналғандығы. Келесі мақсаты, екі мәтіннің негізгі алдыға қоятын мақсаты, одан кейін мазмұны қарастырылады, мазмұннан кейін екі мәтіннің жазылу стилі, содан кейін тіл деңгейінде талданады. Тіл деңгейінің өзі үш кезеңді қамтиды. Бұл бірінші сөз деңгейінде, яғни мәтінде қандай сөздер қолданылған, екіншісі сөйлем деңгейінде, және үшіншісі мәтін деңгейін қамтиды. Енді әр кезеңге жеке-жеке тоқталсақ, екі мәтіннің барлық ұқсастықтары жазылып болғаннан кейін айырмашылықтарын салыстыра талдаймыз. Келесі слайд. Айырмашылықтарында ең бірінші қарастыратынымыз бұл мәтіндердің сөйлеу формасы. Яғни, егер бұл мәтіндерді жазбаша түрде ұсынылғандықтан жазбаша деп қарайтын болсақ, міндетті түрде бала ондағы әдеби норманың қатаң сақтап жазып түрінде сипатталатындығын ескеруі қажет. Және ауызша түрде дыбысталып әдеби норманың еркін түрімен сипатталатындығын ескереді. Сондай-ақ осы жерде мәтіннің типі, яғни біз оқушыларға үйрететіндей суреттеу, баяндау, талқылау типтерінің қайсына мәтіндер жататындығын талдайды. Келесі слайд. Келесі оқушының қарастыратыны бұл мәтіннің жанры. Яғни бұларда мәтіннің жанры кез келген жанрдағы мәтін ұсынылуы мүмкін. Екі мәтіннің екеуі екі түрлі жанрда берілуі мүмкін. Біз оқушыларға ұсынған жанрлардың ішінен оқушы дәл осы мәтіннің жанрын нақты анықтай алуы қажет. Бұл мақала, репортаж, очерк, немесе әңгіме, лекция, ғылыми журнал, бұйрық, қызметтік хат, блог жазбалары, өмірбаян, күнделік жарнама, немесе хабарлама, баяндама, үндеу тастау, сұхбат сияқты түрлі жанрлардағы мәтіндер болуы мүмкін. Келесі слайд. Келесі қарастыратын кезең бұл мәтіннің көзделген аудиториясы, яғни мәтіндер кімдерге, қандай оқырмандарға арналғандығын анықтап жазуы тиіс. Бұл арада мәтіннің негізгі көзделген аудиториясы түрлі жастағы топтарға болуы мүмкін, яғни өте кішкене балаларға, немесе керісінше зейнеткерлерге арналған мәтін болуы мүмкін, немесе мәтін арнайы топтарға, мысал үшін тарихқа қызығушылық тудыратын, немесе футболға қызығушы адамдарға арналуы мүмкін. Келесі бір көзделген аудитория бұл кәсіби мамандар болуы мүмкін. Мұғалімдерге, дәрігерлерге, инженерлерге, немесе тағы басқа белгілі бір кәсіп саласындағы адамдарға тікелей арналған мәтіндер ұсынылуы мүмкін. Келесі көзделген аудитория бұл әртүрлі әлеуметтік топтар, яғни жұмыссыздарға, еріктілерге, жас қызметкерлерге арналған мәтіндер ұсынылады. Немесе мәтін жалпы аудиторияға, яғни кең шеңберлі оқырмандары бар танымал газеттерге арналған мәтіндер болуы мүмкін. Сондықтан да бала талдау барысында жаңағы мәтіндердің нақты қандай адамдарға, кімдерге, мәтіннің күрделілік деңгейіне байланысты аудиториясы қандай болуы мүмкін, және ол аудитория кәсіби болатын болса, қандай кәсіптің адамдарына арналғандығын нақты анықтап, ашып жазып кетуі қажет. Келесі қарастыратынымыз бұл қос мәтіннің мақсаты, яғни екі мәтіннің негізгі алға қойған мақсаттары не. Бұл мәтін не үшін жазылған, немесе айтылған деген сұрақтарға, мәтіннің қызметі қандай деген сұрақтарға жауап беріп тұру қажет. Бұл арада айта кететін бір мәселе, мақсат жазған уақытта бала жаңағы түйін етістік формасында келтіреді. Яғни берілетін мәтіндердің көпшілігі бұл ақпарат беру мақсатында, қандай да бір оқиғаға қызықтыру мақсатында, сендіру, дауласу, халқыға салу, суреттеу, ақыл кеңес беру, нұсқау беру, сын пікір беру, бағалау, тәрбиелеу, хабарлау мақсатында ұсынылады. Яғни бұл арада да бала жаңағы ұсынылып отырған екі мәтіннің көзделген мақсатын нақтылай түсуі қажет. Келесі слайд. Келесі кезекте мазмұны салыстыра талданады.
Яғни, бұл мазмұн деген уақытта әр мәтінде не туралы айтылатындығын қысқаша салыстыра жазуы қажет. Мысалы, алатын болсақ, 10 сыныпқа ұсынылған екі мәтіннің біреуінде Оралхан Бөкейдің Атау керей романының қысқаша мазмұны, еріктің ғылымға алып келген жаңалығы және оның зор қасіреті жайлы айтылған. А мәтінінде, ал Ә мәтінінде гибридтеу процесінің қалай іске асатындығын баяндайды деп жазуға болады. Яғни, мазмұнын жазған уақытта оқушы берілген екі мәтіннің қысқаша мазмұнын бір сөйлем көлеміне сыйғызып, жалпы мазмұнын беріп кетуі қажет. Келесі слайд. Мазмұн талдағаннан кейін оқушының назары стильге аударылуы қажет. Стиль деген бұл белгілі бір қарым-қатынас мақсатында қолданылған тілдік көркемдегіш құралдар жүйесі болғандықтан, бұл арада әр мәтіннің аталған стильде жазылғандығына негіздеме беріп дәлелдеу қажет. Яғни оқушы тек қана бұл ауызекі сөйлеу стилінде берілген мәтін немесе бұл публицистикалық стильде берілген мәтін деп атап кетпей, бұл арада неліктен бұл ауызекі сөйлеу стиліндегі мәтін оның ерекшеліктеріне, әрбір стильдің ерекшеліктерін атап отырып, жаңағы қай стильде жазылғандығын талдап, негіздеп, дәлелдеп кетуі қажет. Келесі слайд берсеңіз. Келесі кезеңі стиль түрлерін талдағаннан кейін оқушы мәтінді талдаудың тілдік деңгейіне келеді. Тілдік деңгейін талдаған уақытта оқушы ішінара үш кезеңге бөліп қарастырады. Тіл деңгейінде ең бірінші қарастырылатыны сөз деңгейі. Одан кейін барып сөйлем деңгейін қарастырады, одан кейін барып мәтін деңгейін қарастырады. Осы тіл деңгейінде оқушы жалпы автордың тілдік қолданысына, яғни автор қандай мысал үшін сөздерді пайдаланып, мәтінде пайдаланған және оны не мақсатта пайдаланған, содан кейін өз ойын қандай сөйлемдер арқылы жеткізген және ол ұсынылған мәтін неше абзацтан тұрады, абзацтар өзара қалай байланысқан, не осының барлығын жан-жақты талдай, салыстыра талдай білуі қажет. Соның ішінде жеке сөз деңгейіне тоқталар болсақ, келесі слайд берсеңіз. Сөз деңгейінде оқушы осы мәтіндегі негізгі тірек сөздерді басшылыққа алады. Бірінші, бұл арадағы ең бірінші қарастыратыны қолданылған сөздер, яғни лексикалық жағынан алып қарастыратын болсақ, бұл сөздер мысалы жас ерекшелігіне қарай эмоционалды экспрессивті сөздер, жаргон сөздер, ауызекі қарым-қатынас сөздері, кәсіби тіркестер, және қысқарған сөздер, қысқартулар болуы мүмкін. Немесе тілдік және көркемдеуші құралдар көп кездесуі мүмкін. Кейіптеу, қайталау, дыбыстық қайталау, теңеу, метафора, ирония, гипербола, аллитерация, ассонанстар кездесуі мүмкін. Немесе дауыс ырғағына қарай кездесетін сөздер, жіктеу есімдіктері, бұйрық мәнді сөздер, күшейтпелі шырайлар, және тағы да қайталама тіркестер кездесуі мүмкін. Бала тек қана осыларды мәтіннен теріп жазбай, ол жаңағы сөздердің қолданысы, автор не мақсатта қолданған, нені ашу үшін қолданған, қандай жаңағы бағытта қолданғандығын ашып жазуы қажет. Яғни, мысал алатын болсақ, мәтінде халықтың тұрмыс тіршілігі, кәсібі, мәдениеті, таным түсінігін танытатын сөздер көп қолданылған. Мысалы, атау кере, жас ғалым, будандастыру, ұрпақ, майшелпек, жат жұрттық, жерсіну, ғылыми еңбек, балара деп көрсетіп, сөздерді атап көрсетіп, және оның қолданылу мақсатын ашып, жіктеп жазуы қажет. Сондай-ақ тілдік тәсілдерді қолданғанда да осы тура осылай жаңағы тек қана теріп жазу емес, оны жіктеп, дәлелдеп жазу қажет. Келесі слайдты берсеңіз. Келесі бұл сөйлем деңгейінде талдайды. Тілдік талдауды сөйлем деңгейінде қарастырады. Бұл арада ең бірінші автор өзінің ойын қандай сөйлемдер арқылы жеткізген. Яғни автор оны қарапайым түрде жай сөйлемдер арқылы жеткізуі мүмкін. Немесе құрмалас сөйлемдерді, немесе жайылма сөйлемдерді көбірек қолданып, ішінде төл сөз араластыра қолданып, белгілі бір дәйек сөздерді қолданып, сөйлем деңгейін күрделендіре беруі мүмкін. Оқушы жаңағы мәтіндегі әрбір сөйлемге мән бере отырып, сол сөйлемдердің қолданыс аясын, қолдану мақсатын тағы да ашып жазу керек.
Сонымен қатар сөйлем деңгейінде мәтінде бірнеше мысалы сұраулы сөйлемдер кездесуі мүмкін, риторикалық сұрақтар кездесуі мүмкін. Автор оны не мақсатта қолданды? Риторикалық сұрақты қою мақсат, қою себебі мақсаты не? Сондай-ақ мысалы лепті сөйлемдер көп кездесуі мүмкін. Немесе жаңағы ауызекі сөйлеу тіліндегі мәтін кездесетін болса, оның ішінде орын ауысқан сөздер өзара орын ауысқан сөйлемдер кездесуі мүмкін. Одан кейін одағай қандай да бір автордың көңіл күйін білдіретін лепті сөйлемдер кездесуі, бұйрықты сөйлемдер кездесуі мүмкін. Болымсыздық мәндегі сөйлемдер көп кездесуі мүмкін. Міне осы сөйлемдердің барлығының қолдану мақсатын оқушы ажыратып жазуы қажет. Және бұл арада тағы да ескерте кетемін, екі мәтіндегі түрлі қарастырмай, екі мәтіндегі сөйлем деңгейін біркелкі салыстыра талдайды. Сонымен қатар мәтінде және сөйлем деңгейінде тағы да қандай жақсыз құрылымды сөйлемдер кездесті ме, жоқарғысыз етістер қолданылған сөйлемдер кездесті ме, осылардың барлығына мән беруі қажет. Келесі слайд. Келесі бұл оқушының қарастыратыны мәтін деңгейінде, тіл деңгейінде талдауда мәтін деңгейінде ең бірінші оқушы жаңағы мәтіннің құрылымы. Яғни мәтін неше абзацтан тұрады. Бұл абзацтар өзара қалай байланысқан, абзацтар арасындағы байланысты анықтау қажет. Және бұл арадағы абзацтар арасында логикалық байланыс па, интонация арқылы байланысып тұр ма, жоқ әлде қандай да бір қыстырма сөздер арқылы байланысып тұр ма, осыны анықтап және де соны ашып жазуы қажет. Сонымен қатар абзацтарды байланыстырушы сөздерді де талдай кетеді. Және де шақтардың әр алуандығы, яғни бұл арада қай шақта автор өзінің ойын беріп тұр, осы шақта жазып тұр ма, жоқ келер шақта жазылған ба, немесе жедел өткен шақта жазылған ба, осы жаңағы шақтарға, етістіктің шақтарына назар аударуы қажет. Және автор өзінің ойын қай жақтан баяндап тұр? Бірінші жақтан, баяндау бірінші жақтан беріліп тұр ма? Жоқ әлде баяндау үшінші жақтан баяндалып тұр ма? Міне осыны ажыратып, не себепті ол жаңағы бірінші жақтан баяндап тұр? Немесе не себепті үшінші жақтан баяндап тұр? Осы жағында ажыратып, салыстыра талдап кету қажет. Сонымен қатар назар аударатын бір нәрсе мәтін құрылымының логикалығы және бұл арадағы мазмұндаудың қаншалықты және де қолжетімділігі. Сонымен қатар бұл арада оқушы автор үні мен көзқарасы, яғни және де мәтіндегі көтерілген мәселеге автордың қандай да бір пікірі жеке көзқарасында талдап жазып кету керек. Мәтін көбінде баяндау формасында берілгенмен, қорытынды бөлімнің соңғы сөйлемінде автордың көзқарасы байқалады. Ал мысал үшін, мысал ретінде алатын болсақ, А мәтіні мысалы шағын болғанына қарамастан құрылымы сақталған деп жазуы мүмкін. Мәтінде шақтар әр алуан формада келгеніне қарамастан көбінесе ауыспалы осы шақ. Және мысал келтіріп кетеді, мысалы айналысады, және жедел өткен шақ, қабылдады. Осы жедел өткен шақ түрінде кездеседі. Мәтін тек үшінші жақтан жазылған. Мәтін көбінесе баяндау формасында берілгенімен, қорытынды бөлімнің соңғы сөйлемінде автордың көзқарасы байқалады. Ал А мәтінінде мәтіннің кіріспесі, негізгі бөлімі, қорытынды бөлімі толық берілген. Үш абзац бір-бірімен логикалық тұрғыда байланысқан. Ақпарат тұжырымды түрде хабарланған. Автор көп жағдайда үшінші жақтан жазады. Тек білеміз, бірінші жақтың көпше түріндегі етістігі арқылы аудиториямен байланыс орнатады. Автор көзқарасы берілмеген деп, осындай жаңағы бағытта оқушы мәтін деңгейін талдай алуы қажет. Келесі слайд берсеңіз. Жалпы талдау жасату арқылы оқушылар тіл стильдерінің қолдану аймағын, ойды жеткізу формасын және олардың тілдік құралдарын жете ажыратуға дағдыланады. Яғни осы мәтіндерді талдау арқылы оқушылар жаңағы автордың негізгі мәтінді жазудағы мақсаты, мәтіннің негізгі мазмұнын түсіне отырып, оның ішіндегі тілдік бірліктерді сөз деңгейінде, сөйлем деңгейінде, мәтін деңгейінде талдай отырып, оны жаңағыдай өмірде қолдануға дағдыланады. Мәтінмен жұмыс, өйткені мәтінмен жұмыс, мәтін талдау бұл оқылымдағысын жетілдірудің
негізі. Ал оқылым дағдысы дамымаса, яғни мәтінді толық түсініп талдай алатын оқушы, егер оқылым дағдысы дамыған болса, мәтінді толық түсініп талдай алатын оқушы алған мәліметтерін жазылымда да, айтылымда да толыққанды қолдана алады. Яғни бұл оқылым дағдысы тек жеке түрде дамытылмайды, ол жаңағы барлық төрт дағдының негізі болып табылады. Жалпы талдау барысында жаңағы оқушы тілдік талдауды толық мәтін талдауды жасаған уақытта бұл талдауды кесте түрінде емес, бұл талдауды байланыстырылған мәтін түрінде жүргізеді. Яғни оқушының талдауы бұл бір шығармашылық жұмыс түрінде жазылуы қажет. Яғни басынан бастап байланыстырылған жаңағы жүйесі бар, белгілі бір жазылым жұмысы шығуы қажет. Сонымен қатар оқушы талдау барысында барлық талап етілетін кезеңдерді толығымен талдап шығуы қажет. Бұл оқушыдан да, мұғалімнен де үлкен жауапкершілікті талап етеді. Ең бірінші мұғалімнің ескеретін жағы бұл оқушыға мәтіннің түсінікті болуы, оқушыға мәтіннің жас ерекшелігіне сай келуі және қандай да бір мәтінде оқушы түсінбейтін, оқушыға түсініксіз, немесе оқушыға қандай да бір эмоционалдық жағынан қысым көрсететін, немесе эмоционалдық жағынан қиындық туғызатын мәтіндердің болмауын ескеру қажет. Яғни мәтін оқушыға жағымды жағдай орнататындай, жағымды жағдай туғызатындай мәтін болуы қажет. Оқушы оқыған уақытта екі мәтіннің нақты ұқсастығы мен нақты айырмашылығын ажырата алу үшін екі мәтінде бір тақырыпты жаңа көтеруі қажет және екі мәтіннің ұқсастықтарынан гөрі айырмашылықтары көбірек кездесуі оқушының талдауына үлкен мүмкіндік береді. Және бір ескерте кететін, бұл арада оқушыға мәтін ұсынған уақытта мәтіннің ішінде өте көп сан есімдердің болуын және қандай да бір түсініксіз тіркестердің болуын мұғалім жіті қадағалаған үшін. Сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады. Сұрақтарыңыз болса, сұрақ қоюға болады. Құрметті әріптестер, туындаған сұрақтарыңыз болса, чатқа жазып, сұрауларыңыз да болады.
қойылатын сұрақтарыңыз жоқ болса, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.